азаматтары көп болмайды, ондай азаматтар. Бәрі айтады, көп болса екен дейді ғой. Көп болмайды, ондай азаматтар 1000-нан 1, 100-ден де 1 деп айта алмаймын. Ондай азаматтар аз. Ондай азаматтарды сыйлайық. Енді Арман аға, сізге көп рахмет. Бұл бір жағынан мәрттік, бір жағынан сіз өзіңіздің ауылыңыз, өзіңіздің жеріңіз, мысалы, осы бір қара көздердің бірі ертең үлкен биіктен көрінсін деген ниетпен жасап жатқан ізгі ісіңізге көп рахмет. Сізде де жақсылық болсын, жұмысыңыз жүре берсін. Адам көп жасамайды, адам ұрпағымен жасайды ғой. Бұндай ұрпақтарға жол көрсететін жігіттер аз, сондықтан да сіз соның біреуі деп есептеймін. Тек сізге рахмет, жақсылық. Біз Алла бұйырса үмітті ақтаймыз деп ойлаймын. Енді бәрі де Алланың қалауымен ғой. Бұл да Алланың қалауымен сіздің ұсыныс жасап, осындай ізгі іс жасап жатқаныңыз осы жерде тұрған шығар деп ойлаймын мен. Кәміл сенемін деп серт беріп бірден жауап беруде оңай емес, ол үлкен жүкті мойынға алу. Бірақ та бағына орай осы арада жоқ дегенде біреуі үлкен шыңға шығады деп өзім ниеттенемін. Оны енді бір алып еді, қайсысы екенін айта алмаймын. Бірақ та қалғандары да жерде қалады деп айтпаймын. Өйткені олар да бір кірпіш болып. Біздің ақын Абай Құнанбаев өте ғұлама кісі екен. Енді осы жылы Алла бұйырса 175 жылдығын тойланайын деп отыр. Жалпы көбіміз Абай Құнанбаев дейміз, бірақ оны ол қандай адам болған, ол қандай іс жасаған, оны көбісі білмейді. Қара сөздерін оқысаңыздар ғана түсінесіздер. Қазақтың қазақ екенін, қазақ қандай екенін, болашақ қалай болатынын жырлап жазып кеткен азаматтың бірі. Сондықтан да үлкен істі мойынға алу оңай емес, бірақ та осы арадан мықты азаматтардың барында екенін білемін. Сол Абай атамыз айтқан сөзде жаңағы бір кірпіш болып қаланар, бұл да қазақ елінің қай-қайсысы болса да. Сондықтан да балалар, сіздерге сәттілік. Арман аға, сізге көп рахмет. Рахметтен басқа айтар сөз жоқ, тек сәттілік өміріңізде. Адамның өз өмірде қысқа өмір 100 жасай ма, жасамай ма, қамшының қысқа сабындай өмірде тек жақсылық көп болсын. Ата-аналар, сіздерге де рахмет. Бокстың да өзі бізде бір үлкен бір мақсатпен басталмаған. Әйтеуір азаматтар үлес қосып, тілек бастықпен сөйлесейік, залда алып керек, сен кішкене ауылға да көңіл бөліш деген бір адамның ниетімен басталған іс еді. Енді арты ешкім ойламайды ғой, бастарда мысалы біреу үлкен шыңға план құрып тастайды. Біз енді бісміллә деп бастағанбыз. Онда көп еді балалар. Бірақ іріктеліп қалғандар осы. Сондықтан да осы азаматтар ертең үлкен нәтижеге шығар Арманға бұйырса. Аналар, сіздерге рахмет, қолдап жатқандар. Сол енді айтамын. Алла разы болсын. Осы балаларда менің балам сияқты жеңіске жетсін. Алла қалауымен. Сізде бай көп осы ақшаны шашып жүріңіз, Алла қалауымен. Осы немен сендерде. Главное енді қазір енді Алладан бағы жанса, Алла қалауымен ғой бәрі. Аман болыңдар, ауыз болыңдар, сіз де ауырмаңыз. Екіншіден себепкер деп айтатынымыз жоқ. Бірінші Алланы қосып айту керек, содан кейін тілектің арқасы деп айта беру керек. Алла қой. Тілек себепкер Аллаға шүкір, осы тілекті арамызда осы Алланың қалауымен келтіріп, балаларымызды қолдан келгенше көмектесіп жатыр. Менің балам өз мені ашырған кезде келген негізінде. Мен де жер ашырмаймын. Аяқ деп жүретін Аллаға шүкір. Алланың қалауымен осы жақсы іс. Үлкен кейін жағдайын айтпақшы, үлкен бір жарыстарды істегенімді мақтанышымыз осы. Мақтаныш. Бәрін осы жерде тұрған балалардың бәрін Алланың қалауымен дұрыс жүрсеңдер дұрыс болады бәрін. Барлығы үлкен дәрежеге жетсе. Жеңістерде жоқ, бәрі ата-аналар рахмет. Алланың қалауымен. Сіздердің де балаларыңыз сол жеңіске жетуге нәсіп етсін Аллаға. Біз енді 20 мың теңгенің бәрін қалдырып жасай алмай, 500 теңгесі жігітше тілекке бесік деген өзім енді былай ғой, дұрыс қой, рахмет бәріңізге. Жалпы бізде үлкен жарыстан әлем чемпионаты және
Олимпиада ойындары, Азия ойындарының чемпиондарын арнайы елбасы қабылдайды. Ол енді салт дәстүр емес, ол арнайы қазақтың туын шетелге барып, қазақ осындай мемлекет бар екен деген көрсететін бірінші біздің елбасы, я болмаса президентіміз болса, екінші мына спортшылар бар үлкен нәтиже көрсеткенде сол ту көтеріледі. Сонда 220-дай мемлекет болса, әр мемлекеттің туы әртүрлі бір-біріне ұқсамайды. Сол туға қарап, бұл қандай мемлекет, осындай мемлекет бар екен ғой. Осындай мемлекетте, осындай азаматтар бар екен, бұл қай континентте бәрі соған деген көзқарасы өзгереді. Сол не спортшымен және президентіміз барғанда көтеріледі. Сондықтан да енді арнайы елбасы сондайларды қабылдайды. Қабылдағанда жай қабылдамайды. Бізде мысалы қазір арнайы кішігірім көңілін бөліп, қаржылай көмегін көрсетсе, елбасы дәл сондай. Арманаға айтқандай $20,000 болсын дегенде, ол кісі уже доллармен береді. Бұл мемлекеттің қабылдаған заңында бар, спортшыларда үлкен жетістікке жеткен үшін, елді танытқан үшін деп арнайы сый-сияпат басына үй береді, астына машина мінгізеді, соң қолына, болашағына, бала-шағасына дегендей, жаңағыдай Арманаға айтқандай 20 мың емес, енді одан да көп. 50 мың, 70 мың, 100 мың доллар деп өзі беріледі. Сондықтан енді бұл бастамасы деп есептейміз, Алла бұйырса. Әрине, шәкіртсіз ұстаз тұл дей ма бір сөз бар қазақта. Сондықтан міне оқушыларым нәтиже көрсетті, о да менің кішігірім болсын, үлесім. Әрине, ол жерде де елбасы, я болмаса оқушысы ұстазын сыйып тастамайды. Алған премиясы бар, ұстазына да береді ондай. Ұстазы қайда ол? Ұстазсыз ол аспаннан салбырап түсіп нәтиже көрсетпейді ғой. Ұстазы жақсының, ұстамы жақсы дейді. Сондықтан да көргендікті көрсетіп жатыр Арманаға. Енді сіздің жолыңыз тура елбасының алдында, президентіміз алдында осындай сый-сияпатқа ие болсын. Жақсы сөз жарымыз ғой. Бұл біздің қуаныш. Көңілдерге. Алла бұйырса сондықтан бәрінде де қабылдауға шанс көп. Өздерінің қолында, Алланың берген бағында. Бірақ мақсат дұрыс болу керек. Мақсат қою керек. Сол, рахмет. Енді қазір чемпиондардың арнайы біз Арманаға жарыстан келгенде тек қана чемпиондардың тортын алып